Арыстағы қару-жарақ қоймасындағы жарылыстың салдарынан қайтыс болғандар бұдан да көп болуы мүмкін еді. Елді аяғынан тік тұрғызған жағдайдан кейін бір жылдай уақыт өткен соң қорғаныс министрінің орынбасары осындай болжам айтты. Өйткені сол кезде қоймаларда 1 миллиардқа жуық қару-жарақ бөлшегі болыпты. Арыстықтарды үрейге бөлеген қауіпті оқтарының қаншасы басқа жерге көшірілгені және қаншасы қалған жайлы әріптесім баяндамақ. Не хотелось бы нагнетать обстановку, но жертв и масштабов трагедии могло бы быть намного больше. Вице-министрдің айтуынша, тіпті шетелдік сарапшылар да 10 мыңдаған оқтарының жарылысынан үш адамның қаза табуына таң қалып кетіпті. Өйткені кейбір оқтұмсықтар 15 шақырымға дейін ұшқан көрінеді. Генерал бұл ретте оқтұмсықтардың жарылғыш затынан бөлек сақталуы көп септігін тигізді деп отыр. Бұл сөздер қауіпті нысанмен әлі де іргелес жатқан Арыс халқы үшін оңай тимесі анық. Олар үшін қару-жарақтың алысырақ көшірілгені керек. Были вывезены из арсенала на другие. Жарылыс қаупы жоғары қару-жарақ бөлшектерін тасымалдау үшін көлікпен 5 мыңнан астам рейс жасалды. Бұл дегеніміз бір ғана жүк көлігі емес екені түсінікті. Өйткені әскери ғылымға сәйкес қару-жарақты қорғау және тасымалдау қаруланған жауынгерлік қарауылдың және әскери полицияның қадағалауымен жүргізіледі. Генералдың айтуынша, бір жылға жуық уақыт аралығында Арыстағы қоймадан 380 мыңдай қару-жарақ бөлшегі басқа жерге көшіріліпті. Бұл вице-министр айтқан жарылыс уақытында қоймада болған 1 миллиардтай қару-жарақтың 1%-на да жетпейтін көрсеткіш. Алайда Құрманбаев әлі қанша оқтары шығарылуы жоспарланып отырғанын ашып айтпады. Былтыр министр бұл жұмыстар мамырда бітеді деген еді. По плану вся работа окончательно будет завершена до мая 2020 года. Қалай десе де министрлік өкілдері елді мекендерге жақын орналасқан қоймалардан қауіпті оқтарын көшіруге шындап кіріскен сыңайлы. Олар тіпті Ақтөбе және Қарағанды облыстарының аумағында бос жатқан жерлерге жаңа қару-жарақ сақтайтын нысан салмақшы екен. Былтыр 24 маусымда болған жарылысқа қатысты сот ісі мамырда басталған болатын. 400 томнан тұратын іс бойынша 16 әскери жауап беріп жатыр. Олардың қатарында қорғаныс министрлігінің лауазымды тұлғалары да бар. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр-Сұлтан.